Кеше қаланың қақ ортасындағы көлік тұрағына темір тұлпарларының қаңтарып, өз наразылықтарын білдірген көлік жүргізушілері бүгін қоғамдық қабылдауға да келді. Жансерік Әзезұлы былтыр Армения мемлекетінен көлік айдап әкелген. Осы күнге дейін еш алаңсыз жүрген жігіт жаңа жылдан бері өзге де жүргізушілер сияқты алаңдаулы. Сан сұраққа жауап іздеп бүгін мамандарға жүгінді. Әкімшілік полиция өкілдері заң талабын түсіндіріп берді. Әкелгенізде де шекарада өттік, қарапайым. Бізге онда ескерту ісіне жасалған жоқ, ісіне түсіндірген жоқ бізге дейді. Нақтылап сол уақытта жаңа осындай дәрежеде, қазір қандай дәрежеде ол сұрақ көтеріліп, сол дәрежеде, сол кезде айтқан кезде, көтеріп айтқан кезде мүмкін халық ойланар ма еді. Ар жаққа бару керек, просто шыны керек, әркімнің жағдайын өз семьясын ұстап, 3000 километр тау асып, ар жаққа барып келіп, жақсы жағдайдан барып жатқан жоқ халық дейтін, шыны керек. Өзінің жағдайын жақсарту мақсатында, жақсы көлік міну мақсатында біздер барып жатырық, шыны керек. Сондықтан да енді білмеймін, болашақта қалай болатын бұл кісілер айтпай тұр. Негізі талап бойынша Қазақстан Республикасының машинасына тіркеу керек деген айтып жатыр. Жоқ, сұрағыма жауап таба алмадым. Яғни заң бойынша қалай тәртіп бар, сол бойынша пока осындай жағдайдамыз дейді. А болашақта қалай болады, не болады, біз оны білмейміз. Оны тек жаңағы жоғарыдан билік қалай келеді, жаңағы сұрақ қалай еді, біз тек орындаушымыз деп маған түсіндірді. Осы сөзді нақтылап кейін, орындаушымыз деп маған түсіндірді. Жансерік сияқты өзге де көлік иелерін әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлерінен кеңес алды. Өздерінің пайдасына жауап ала алмағандар көп. Арыз шағымдарын жазбаша қалдырып кеткендер де бар. Әкімшілік полиция басқармасы процессинг орталығының басшысы Ерлан Алтынбаевтың айтуынша, қырғыз-армян нөмірлерімен жүрген темір тұлпар иелерінің дүрлігуіне еш негіз жоқ. Әзірге түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Ешқандай әкімшілік шара қолданылмайды. Қазіргі уақытта халықтың арасында көп талқыланып жатқан сұрақ ол мына шетел елдерінен, Армения, Қырғызстаннан, Россия Федерациядан, Беларусьтен әкелінген көліктерді есепке қою сұрақ. Ол сұрақ қазір туындаған сұрақ емес. Жол қозғалысы заңында 2014 жылы қабылданған, сонда көрсетілген Қазақстан азаматтары көлігін әкелгеннен кейін 10 күнде ішінде есепке қоюға міндетті. Сол көліктердің иесін қазір анықтап, сол көліктердің иесіне бүкіл жұмыстарымызды ұйымдастырып түсіндіріп, содан кейін шара қолданамыз. Полиция қызметкерлерінің уәжі әзірге көлігіңмен қорықпай жүре бер дегенге саяды. Қала көшелерінде мұндай 16 мыңға жоқ көлік жүйткіп жүр. Шетелден әкеліп құжатын заңдастырмаған темір тұлпар иелері былтыр мыңға жоқ жол ережесін бұзған. Ел бойынша Армения, Қырғызстан, Беларусь және Ресейде тіркелген 170 мыңнан астам көлік бар. Былтыр ол көліктер 90 мың рет жол ережесін бұзған. Салынған айыппұл 1 миллиард теңгеден асады. Бүгін полиция өкілдеріне көшедегі тәртіп қауіпсіздік бойынша ескертпе жасау шақты белгілер де табылды. Жолдың көптеген тесіктері, сосын мынау айта кететін мына жол бойында құдықтар, көбінде бетінің қақпағы жоқ, люктер дейміз ғой, люктері жоқ. Ана Патсаевтың бойындағы больницаның алдындағыларда жоқ кейбір жерлерде. Сосын люктер жоғары орнатылған. Солардан машиналар бірінен бірі қашады да, көп авария содан болады. А мына қыс айында ана жолдың оң жағында где-то 20-30 сантиметр мұз қатып қалған оң жақтарында келген. Ол екі паласа. Содан қашады да, мына екі паласа сыймайды бір жолға. Машинаның көбі сонымен бірін-бірі авария жасап атқандары бар осыдан. Жолдағы қабылдау акциясы кезінде жарты күн ішінде полиция қызметкерлерінен 230-тан астам адам кеңес алды. Оның 80% өзге елдерден көлік сатып алып келген азаматтар. Әлеуметтік желіде өткен онлайн қабылдауға жүгінгендер де бар. Сонымен қатар облыс полиция департаментінде қауырт желі жұмыс істейді. 936-139 нөміріне қоңырау шалып, телефон арқылы да кеңес алуға болады. 2014 жылы шыққан жол қозғалысы туралы заңның 63-ші бабына сәйкес барлық көлік Қазақстанда 10 күннің ішінде тіркелуі керек. Басқа елден көлік әкелгендер оны заңдастыруға міндетті. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.